Сырдария университета ректорының 13 наурыз 2020 жылғы номер 16 бұйрығымен профессор оқытушылар мен студенттер қашықтықтан оқыту жүйесіне ауыстырылды. Оқу орнында заманауи кітапхана қалыптастыру үшін КАБИС лицензияланған бағдарламасы енгізілген. Сондай-ақ электрондық кітапхана ресурстары бойынша Сырдария университеті Қазақстан Республикасы жоғары оқу орындары арасында үздік ондықтың 4-ші сатысында тұр. Оқытылатын пәндер бойынша профессор оқытушылар дайындаған аудио, видео дәрістер, модуль және Платон жүйесіне жүктелген және студенттерге қол жетімді сілтеме. Университет сайтында 300-ден астам электронды, мультимедиалық электронды оқулықтар ұсынылған. Сілтеме. Профессор оқытушылар мен студенттер қашықтықтан оқыту жүйесін Платонус, модуль, Zoom платформалар арқылы жүзеге асырады және оқу материалдары мен тапсырмаларын жүктейді. Студенттермен кері байланысты ұйымдастырады. Қазіргі уақытта электрондық кітапхана қорында 9070-ден астам электрондық білім беру ресурстары бар. Электрондық кітапхана веб-сайтына сілтеме.